Жемей қояйық та, мынаны жей салайықшы. Ойбай, Диас жеңе жатыр, мен өз братанды қоя салайын. 9 миллион болғанда, достар, ана әлемге барып көреміз. Еба, кетсең кете берші. Сен келгенің қажет емес бізге. Достар, біз деген уже 200 миллион. Баршаңызға сәлем, достар. Сіздермен бүгін, әрине, Али Ютуб. Бүгін біз, конечно, бүгін біз осы качок ойынды жалғастыратын боламыз. Достар, менен сіздерден бір сұрайтыным бар да. Мен біздің кланға кіріп кетіңіздер. Сол біз видеоны қанша, қандай уақытта түсетінін айтып отырамыз. Айтып отырамыз, соған кланға WhatsApp ссылкаға қалдырып кетемін, соған кіріп не істеп кетіңіздерші, пожалуйста. Давайте. Ал біз кеттік, сразу не істей берейік. Мынау Әзілбек деген менің подписчигім, жемей қояйық, мынаны да жемей қояйық. Походу подписчик анау да. Сіздер де солай подписчик болып мені маған кірсеңіздер болады. Мен сіздерге друзья тастаймын, кланға кіріп не істесеңіздер болады. Мысалы, менің атым Али Фан, Али Қадырик, Қадырикс фанат, солай солай қойдық жай. Брат, видеома түсір, түсіп жатыр деймін. Түсіп түсіп жатсын. О, тасып жатсын деп кетті. Түсіп жат, түсіп жатыр. Иә. Мынаны бүкіл жейді, достар, иә. Сіздер алдыңғы видеоға жаман қатты көп жинап берсіздер, соған рахмет, достар. Ебай! Төбеге көтеріп кетейікші, мен көрмей қалдым. Еп, мынау кетем дегенше қай заман көрінбей көру, сонан көзін көресіздер ғой. Ема, бір нәрсе ғой мынау, 121 қалай істеген мынаны? Не істеймін енді, төбеде болса тұрамын ба? Кетпей мынау мал өзі. Мына жерде алып тұратын сияқтымын ғой. Онда жаман читер ма, бір нәрсе ғой, кетші барса. Читер болып қойшы енді қайта болса. Читер болмаса жақсы еді, достар. Мына жақта анау кетейін деп тұр ғой, мен төбеден түспегенше маған біраз қалдырып тұр, мен жақта күштер алып жеңе берейін. Кетсең болатын еді, братан, негізінде. Болды. Осылай енді қайттан кетті, ал біз қайттан дамыз. Уже бізге поражение 5000-нан шығатын қалдырып істетті. Оны мен не істемеймін. Бір көп миллионнан істеймін ғой, 3-4 миллионнан ба, 5-6 миллионнан жасайтын боламын мен. Мен деген мына бүкілі білесіздер ма, достар, бот қой. Мына ұяққа кезде мына тек қана мына жақта шын адамдар көмектеседі, міне осы ақ шын адам. Мына бүкілі бот. Чит қалай алады? О, подарок шықты. Кланға кірсейші. Жаздым, кланға кірсейік біздің деп кіретін шығар. Саған именно саған беретін сол нені. Аты подписчигім шығарсың сен. Мақұл, ананы жемей қояйық та, мынаны жей салайықшы. Ойбай, Диас жеңе жатыр, мен өз братанымды жеп қоя жатырмын. Кешір, Диас. Не үшін жедім Диасты мен? Мәке кірді, Мәке, ол да менің подписчигім. Видеоның астында видеоның описаниеде болады, мына видеоның описаниесінде болады деп жаздым, достар. Мен деген трое ниндзя ма. Достар, менің қасымдағыны жеме деп жаздым, сөйлемей кеттім ба, кешіріңіз оған. Е, давай дейді. Мә. Мен аузыма түсе сал. Давай дейді, давай деймін мен. Давай. Ай. Давай дедім. Мақұл. Есен кірді, Есен. Мынау Есен мал ма? Бұны қазір жеуге тырысамыз, мына жақта дамып, дамып. Есен деген король ғой мына жақтың. Ей, маған бәрі читпен оны не істей беремін? Да, қосып кетемін ғой одан Есеннен. Маған бәрібір екен. Сен мен жетемнен қай заман. Осылай мен дамып жүре беремін, сен не істеймін дегенше. Мен жеймін дегенше. Лом. Ломберинг. Е, достар, біздің кланда кім бар екенін білесіздер ма? Ломбард ниндзя бар ғой, еще там білесіздер ма? Сосын көп деген адамдар бар. Кеше ғана аштық, уже 15-20 адам жиналып қалды бізде. Конечно, не істейсіз, олар друзья қабылдамайды сіздерді. Біз қабылдаймыз сіздерді. Сол үшін біздікіне кіріңіздер. Хоп, мынаны жейміз. Желдік па? Анау кетсе, кете берсін мал. Кетті болды, мен ананы тап, ей, сен қай жаққа қашып баратсың? Саған қашуға болмайды. Саған да қашуға болмайды. Мынаның бүкіл боттар ғой. Мынауды Рейндро деген боттар сразу қайтадан шығады. Міне, қайтадан жат, жак дегенде боттар. Бүкілі бот мына жақтан мынау Трое ниндзя деген. Ол менің подписчигім, не істемей ақ қойың. Нетті, кланда бар, соны не істемей қойыңыздар. Содан жемей жүрмін оны. Онда қашан жеп қоятын ғой, кланда болмаса. Әлде подписчик болмаса. Міне, хоп, хоп. Бізге бүгін қаншама миллионға ма жету керек болып тұр, сол үшін бір обмен жасаймыз. Прожжение деген ма? Иә. Алтын ашамыз біз қазір. Кім тастады маған, друзья? Е, Трое екеуміз ақ. Бір 500 миллион кірсе жақсы болушы еді деп қойыпты. 500 миллион кірсе шынымен жақсы болушы еді, достар, иә. Өзі кайф қой. Мына жақтан мыналардың бүкіл мына ховер деген бүкілі ше, не үшін не енді боттар. О, Диас кірді, Диасты жемеймін, сол біздің подписчик білесіз. Ол маған осы нені үйреткен, читті. Сол бала жақсы ғой, оны вообще жемеймін мен. Не істеймін оны жеп? 672 миллионбыз бізден қазір, уже көп болып кетті. Мына жақта Диас дами берсін өзі. Ал мен мына жақтан арды жеп миллионға жетейік. Иә, достар, біз бір 300 миллиондай кіргенде жақсы болушы еді маған. Трояны жемейміз, жатты жеп қоя саламыз. Флю 6 дейді, ұшатын аты ғой. Мына жақта ана боттарды жей береміз. Боттарды жеп дамиып жүрген соң обучениенан. Сіздер нет осы біздің бактар нет читті білетіндер болса, нет осының күш қосатын кодтарды білетін болсаңыздар, жіберіңіздерші, пожалуйста, комментарийға. Керек болып тұр сол, именно сол керек болып тұр. Мына жақта мынаны 700 миллион болды, достар, ебать, 700 миллион. Бірде 46 миллион уже көп дамып жатыр. 700 миллион болдық уже, тез дамып жатырық біз деген. 700, ош, 712 миллион. Е, сен менің подписчигімді не үшін қуалап келеттің? Виктор, еш жаққа қашамайсың. Біздің неміз кетіп қалыпты, Диас кетіп қалыпты. Ол, конечно, менің артынан кірді да, сразу он ақ болып па кірді ғой. Ол негізінде өзі көптен мал көп болып шығатын еді, бір 100 000 ба сондай қалдырып. Оның өзі көп қой, достар, е, айтыңыздаршы. Мен өзім нөлден болып шығамын. Сол үшін мен обмен жасағым келіп тұр ғой. Мен сол үшін көп Есен кір. Еба, достар, Есен кірді ғой. Шошып кеткенсің ғой. Мынау ананы жете алмай жатырмын мен. Есен, сен кете бересің ау. Мен төбеге кетіп қала саламын деп. Сен мені бәрібір ұстай алмайсың. Иә, достар, ебать қой, анау. Сен келесіне кіргенде мен сені жейтін боламын. Ойлан сол үшін. Есен. Кетті ал, Есен. Ал мен бұл жақта басы қайттан прожине жасаймыз кейін. Осы видео бір 20 минутқа созылайын тұр. Сіздер ана видео жаман қатты жинап беріпсіздер ше. Біріншісінің өзі қанша? 4 мың ба, 3 мың ба, сондай. Ал мынау уже 5 мыңға кетіп бара жатыр. Не деген дамытпапсыздар еще там деген. Ама дейсің ба? Жібер, братан. Торе ниндзя, жібер. Керек емес пе әлде? Мақұл, өзім жей салайын. Бәрібір шығады ғой бұлттар. Көптен болды бұлар, еще там 4 миллион болып шығады ғой. Жей берейік бұларды. Мына жаққа бір көптеу кірмейді екен, иә, достар. Екі 7840 болып шығады екен. Мынау неге байланысты екен? 1 миллион болғанда сонда не болып шығған ба? Оның ақ болып. Онда до конца апарамыз біз деген, достар, иә. Біз қазір уже 1 миллионға жақындап қалдық, сосын 1 миллиондықтарды жейміз ғой ары қарай өзімізде. Мына жақта ешкімге тамақ қалдырмай жатқан жоқпыз ғой. Мына жақта әлі екеуміз ақ біз, қалған бүкіл боттар. Не біле, шын адамдар кірмей ме осы әлемге? Ана жақта почти бүкілі шын адам, кейбіреуі ғана боттар. Мынаның бүкілі ба, мынау да бот екен. Не ойлай, бүкілі бот. Хоппа, мына жақта ол, хоп, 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 1 миллионға жету керек болып тұр бізге деген, достар. Оп, мына 3 миллионды да жеп қоя салайық. 9 миллион болғанда, достар, ана әлемге барып көреміз біз деген, иә. Мына жақта біз қазір спиннер қашан шығады екен, дәу подарка қашан шығады екен? 1 миллион болғанда бізге қаншама не береді ол деген деймін да. Мына жақта екі спиннерді ала салайық. Алында маған ше, білесіздер ма, достар, маған 1 миллион түсіп кетті ғой, білесіздер ма? Айнала берем, 20-дай спиннер түсіп кетті. Сосын, ебать, көтім жеп жеңіл ғой мен. Жеңілдің жеңіл сияқты деп ойлап қалғансың ғой өзің, өзі өзім ойлап қалғансың ғой, достар. 837, 41 мың. О, 30-уровень болды, достар. Біз деген сразу тез деген, тез болып жатырмыз деген, иә, достар. 30-уровень уже деген, уже 40-қа жетеміз бұйырса. Хоппа, мен ағамды каналына тіркеліп қоя салыңыздар, кейін сілтемесін қалдырып кетемін. Сонымен бірге видео көп түсіретін боламыз енді біз деген. Мына жақта, хоппана, 852 миллион. Хоп, қанша? 856 миллион. Көптен қосып жатырмық біз дегенше, достар. Мына жақта деген мынау да ұшып жатыр. 1 миллионға чуть чуть қалды бізге деген, достар. Төбеге деп ұшып жүре берейік. Мына жақта поп дей ма, не дейді мына малдар, трое деп. Мынаның бүкілін жей берейік біз, ешқайсысына қарамай жей береміз. Енді жаңа бірақ Әзілбек деген шығып кетті ше, ол да жақсы бала еді. Мынау Торе деген сияқты. Диас, походу, арғы әлемде ше, арғы әлемде читер болмайды, походу, деген ше, достар, иә. Мына жақта әлі екеуміз ақ біз, онда ешкім арғы әлемге қашпайды онда, иә, достар. Анау өзі өзі жей берсін аналарын, мен мына жақта өзім жей берейін аналарды. Хоппа, Джак дегенді жейміз қазір деген біз. Хоппа, жедік. Ал біз уже 900 миллион болайын жатырмық, достар. Ойлаңыздаршы, 9 миллион болдық, достар. Еба, хоппана, дамып жатырмық біз деген, ебать. Мына жақта 902 миллион. Хоппа, 907 миллион. Тоғыз, уже 1 миллионға жақындап қалдық деген біз деген, достар. Ебать, о, қаншама не болып кеттік уже біз деген. Мына жақта 913 миллион. Қаншама сразу бір 914 миллион. Қалай болып жатырық біз деген, не істеп жатырық? 917 миллион. А, кетіп жатырық қой біз деген, достар. А, қалай тез кетіп жатырық деймін да. Мына жақта мыналарды жей берейік, бірақ 1 миллионды жей алмаймыз біз әлі деген. Сол үшін соған жету керек болып тұр бізге, 1 миллионға тез дамып. Лаппаны. Ебать! Достар, 121 де 11-ге кірді, достар. Мынаны қарасаңыздаршы. Еба, кетсең кете берші. Сен келгенің қажет емес бізге. Давай, е, достар. Хоп, кете бер, кете бер, оу. Сен ешкім күтіп тұрған жоқ мына жақта. Ешкім жей алмайсың сен. Болды, ал біз түсе берейік. Достар, біз деген уже 200 миллион болып кеттік, достар. Біз 20 мыңнан шығамыз қазір. Кіреді да, бір Есен деген кіреді, біз сразу жеп қоямыз. Жеп қойдық, өзің ғой, мынау жаңа мен анауды жеп қойдық. Ей, боқтама, өзің ғой, өзің ғой. Өзің ғой деймін. О, қайда кетті? Ға. О. Менің адамымды жеген. Менің, е, достар, менің адамым. Е, бірақ, достар, қарасаңыздаршы, біз 200 миллионмыз. Бә, түсіруді ұмытып кеттім, жаңа біреуді жегендігі ше. Бә, ұмытып кеттім. Кешіріңіздер соған да. Оған да айып етпеңіздер қалай жегенді. Маған да сол сіздер қалай жегенді көретін сіздер мен қалай жегенді сөйлейтін сөз таппай қалдым ғой жегенімнен. Мен қазір, не дейді? Гранд Пас дей ме? Мынау не? Гранд Пас. Әйтеуір деген біз тез дамып жатырмыз. Жаңа 200 миллион деген ма, біраз кетті. Менің, сенің мама. А, енді жаман сөзді айтып жатыр ка, не істеймін, мынаған жазам. Қойсай деймін. Қойсай. Хоп, хоп. Мына бүкіл жеп жатыр, достар, біз деген қазір соншама қалай дамып жатқандарымызды көресіздер ғой. Мен өзім сіздерге 1 миллион, 1 миллионға жеткенде бірақ көрсетуімді ұмытып кеттім. Сразу не жаздым, сен менің адамымды жедің деп сөйлемей кеттім, достар, оған да айып етпеңіздер. 22 миллион деп жазайық, иә, достар, миллион деп, миллион деп. Сен сол 24 миллион болғанда сразу жеп қойдым. Жаздық, енді түсінетін шығар, кешіріп, кешір деп, о, осы жеген жоқпын. Жедің деп жазайық. Жедің. Жедің. Жедің деп жаздым. Кәп тағы бір миллион кірсе жақсы болушы еді, достар, иә. Көтің қысшы, боқтай бермей деп айтып қойсам да, өзім боқтап жатырмын. Адам екенсің дейді. Мақұл, кешір деп жаза салайықшы, кешір деп. Онда бәлен олар қазір, кешір деп. Кешір деп жаза салдым. Мақұл, енді оған да бір көнетін шығар. Бұл не істеп отыр ғой, жай. Мына жақта бүкіл жеп жатыр мынау. Не шыққа, не тірілетін басса, ана ойын, ана әлем кетіп қалады ғой. Сол үшін әлі тірілмей отыр ғой. Әлі үшін. Кешір деп жаздым, бір әше деп жазатын шығар. Ка біз мына жақта, достар, біз деген қазір 200 миллион болдық, достар, біз деген 200 миллион болдық. Ойлаңыздаршы, 200 миллион. Хоппа, қазір біз осы екіде, екі жүз, екі миллион он бесте видеоны аяқтайтын боламыз. Сол кезде Біз деген қазір уже жаман тез дамып жатырмық. Біз деген уже қайта қайта мынандайды қосып жатырмық, 10 хпдан қосып жатыр, қайта қайта қосып жатыр, қосып жатыр. Соншама қосамыз, көп қосып тастадық па, біресе алдық қой. Мына торе, айтайықшы, арғы әлемде еш читер жоқ па деймін. Хоппана, мына жақта 1 миллиондықтың бүкіл жеп жүрік, достар. Біз деген не, мына жақта онда нан жейміз, әлі жете алмай жатырмық. Біз деген 2 де 15-ке. Мына жақта біз қанша болып, 214 000 ба, 21 450 болып тіріледі екенбіз. Онда олдан алмайын, иә, достар. Достар, онда ойбай, әлі болмапты 2 де 15. Мен уәдемде тұрамын, 2.15-ке апарғанша. Достар, онда сіздермен болған Ал Ютуб. Пока, пока. Давайте кланға кіріп отырыңыздар.